Еуразиялық экономикалық одақ оған мүше елдердің экономикасының дамуына жаңа серпін бермек, инвестициялық ахуалды жақсартып, елдің жүк тасымалдары әлеуетін арттырады. Орта және шағын бизнес саласындағы ынтымақтастықты дамытуға айтарлықтай үлес қосады. Алайда аталған жетістіктер бәріне бірде қол жеткізіне болмай тұр. Атыраулықтар ресейге уақытша бекеттер арқылы өтуде. Және 3 күннен артық бола алмайды. Әрі сол елдің аумағынан 35 келден артық тауар алып өтуге тыйым салынған. Ал тұрақты бекет арқылы өтетіндерге шарттар мүлде басқаша қарастырылған. Атырау облысындағы Балқұдық ауыл тұрғындарының мәселесін жергілікті билік пен парламент депутаттары бірлесе шешуді жөн көрді. Балқұдық тұрғындары шекарасы Ресейден азық-түлік тасуға және дәрігерге қаралуға барып үйренген. Қос мемлекетке қарасты екі көрші елді мекен тұрғындары арасын туыстық қарым-қатынастар да байланыстырады. Аяғы ауыр әйелдермен хирургиялық көмекті қажет ететін науқастарды Харабалиге жеткіземіз. Ол жақта біздің адамдарды қашан барсақ та қабылдап жатады. Жаңа жылдан бастап Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдердің азаматтары үшін бірлескен шекарадан өту жеңілдетілген болатын. Ел азаматтары көрші елде 3 күннен артық болуға, тіпті жұмысқа орналасуға және елге қайтарда шекарадан 35 келден артық тауар алып өтуге мүмкіндігі бар. Өкінішке орай бұл жеңілдіктерге Балқұдық ауылының тұрғындары қол жеткізе алмай отыр. Сондықтан олар уақытша бекеттен өтіп, Еуразиялық одақ құрылғанға дейінгі бекітілген тәртіп бойынша Ресейде 3 күн болып, 35 келден аспайтын тауарға сауда жасап қайтуға мәжбүр. Біз Еуразиялық одақта тұрамыз. Сондықтан мұнда шектеулер болуға тиісті емес. Осы олқылықты жою үшін шекаралас тұрғындардың шекарасы көрші мемлекет аумағына бару тәртібін реттейтін Ресей мен Қазақстан арасындағы жасалған келісімді өзгерту қажет. Аталған мәселе жергілікті деңгейде шешілмейтіні анық. Шекарадағы уақытша бекеттің мәртебесін өзгерту үшін көліктерді тексеретін құрал жабдық, ғимарат және білікті мамандар қажет. Мәселені шешу үшін іске депутаттар мен министрлік өкілдерінің араласуына тура келді. Біздің министрлік заңға сәйкес тапсырыс берушінің құрылыс жөнінде міндеттерін орындап, бекеттің инфрақұрылымын қамтамасыз етуге тиісті. Бұл халықтың ешқандай кедергісі жүріп тұруына мүмкіндік береді. Қазақстан мен Ресей шекарасында әлде осындай 100-ден аса уақытша бекет бар. Шекаралас аумақта тұратын халық шағын ауылдардың мәселесі елеусіз қалмайтынына сенеді. Балқұдық бекетіндегі оң өзгерістер тұрғындарды көп күттірмей, ертеңнен бастап таңғы 8-ден кешкі сағат 10-ға дейін қызмет көрсететін болады. Жандос Жұмабек, Виктор Сутягин, Темірлан Сұлтанғазиев, Атырау облысы.